Өзбекстанның Сардоба су қоймасынан аққан су біздің елдің шеткері аймақтарына да жетті. Мақтарал ауданында екі ауылға су жойылып, төтенше жағдай жарияланды. Төрт елді мекеннен 5000-нан астам тұрғын эвакуацияланды. Жеңіс және жаңа тұрмыс ауылында 335 үйге су кірген. Өңірдегі жағдайды әріптесім Жандос Жұмабек баяндайды. Мақтарал ауданында су тасқынына байланысты төрт елді мекеннен 5400 адам қауіпсіз жерге көшірілді. Тұрғындардың біразы туған туысына кетсе, 3000-ға жуығы Атакент кентіндегі 10 мектепке бөліп орналастырылды. Азық түлік ыстық тамақпен толық қамтылды. Дегеннен кейін автобуспен осы жерге алып келді бізді. Қазір жағдайымыз жақсы. Осыншалықты мына бізге қызмет қылып жатқандарға рахмет. Кеше таңертең Өзбекстанның Сордоба су қоймасы бұзылып, Мақтарал ауданындағы орталық су арнасына 300 миллион текше метр су келіп түскен болатын. Нәтижесінде түнде жаңа тұрмыс пен Жеңіс ауылын су басты. Облыстық маңызы бар Мырзакент Жеңіс жаңа тұрмыс бағытындағы автомобиль жолы судың астында қалды. Жедел штаб құрылып, жергілікті деңгейде төтенше жағдай жарияланды. Өңір басшысы төтенше жағдайға байланысты бүгін су басқан аймақтарды тікұшақпен бақылап шықты. Мәлімдеме жасап, мақтаралықтарды сабырға шақырды. Су басқан ауылдардағы барлық тұрғындардың үйлері мен мүлкін полиция күзететінін айтты. Азаматтардың қауіпсіздігін сақтау мақсатында жалпы 450 полиция қызметкері жұмылдырылып отырылып, онымен қоса Ұлттық Ұлан сарбаздарынан 250 қызметкер қатысып, тиісті құзырлы орындармен біргелікте іс-шаралар атқарылып, қазіргі таңда аталған елді мекендерде қоғам тәртіппен қылмыстардың алдын алу болдырмау мақсатында полиция қызметкерлері бекеттер мен патрульдеу жұмыстарына жұмылдырылды. Ал егер де судың деңгейі әлі де келетін болса, соны байқайтын болсақ, тағы да төрт елді мекенді эвакуациялауға біз дайындаймыз. Ол Нұрлы Жол елді мекені, Фирдауси елді мекені, Жантақсай елді мекені және Жайлыбаев елді мекені. Бұл әр елді мекенде бізде бұл төтенше жағдайды тұрақтандыру үшін жақын арада орналасқан аудандардың күштері қазір жұмылдырылды. Табиғи апатқа байланысты төтенше жағдайлар комитетінде шұғыл штаб жұмыс істеуде. Оған комитет басшысы Владимир Беккер төрағалық етеді. Жағдайды бақылауда ұстау үшін оқиға орнына Ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин мен экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі Сергей Громов және ауыл шаруашылығы министрінің өкілдері келді. Жұмыс комиссиясы құрылды. Қазір тасқын су бірден төмендеп келеді. Бұған дейін каналмен келіп жатқан судың көлемі секундына 180 текше метр болса, қазір 100 текше метрге дейін түскен. 10-15 күнде су толық жерге сіңіп кетеді. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Үй жануарларының 15% өлген. Жағдай толық бақылауда. Қазір жергілікті билік шығынды есептеп жатыр. Ең көп зардап шеккен Жеңіс ауылы. Онда тасқын су 550 гектар алқапты жайпаған. Апатты құтқару жұмыстарына жалпы 600-ге жуық құтқарушы, 60-ға жуық техника тартылды. Ұлттық Ұланның 460 сарбаз жұмылдырылды. Сондай-ақ дәрігерлер көшірілген халықты індеттен сақтау үшін барлық шараны қолға алды. Халыққа антисептик бетперде, қолғап тегін таратылып, әрбір азаматтың дене қызуы тексерілуде. Айта кетейік, кеше Өзбекстанның Сардоба су қоймасына дамбы жарылып, Сырдария облысындағы бірнеше елді мекенді су басқан болатын. Тасқын су біздің Мақтарал ауданына да қауіп төндірді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, хабар 24, Түркістан облысы.